шымкент қаласы әкімінің өкімімен жолаушылар көлігі және автомобиль жолдарымен цифрландыру басқармаларына жаңа басшы тағайындалды қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы болып абай тұрханов тағайындалды абай әбдиманафұлы осыған дейін қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарып келген ал цифрландыру басқармасының басшысы лауазымын оспанов айдос бақытжанұлы атқарған болатын оспанов білімі жоғары мамандығы бойынша қаржыгер мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығының магистрі еңбек жолын 2009 жылы астана қаласының салық саясаты және кеден заңнамасы басқармасының сарапшысы болып бастаған қошбасшының ісіне сәттілік тілейміз